Қайырлы кеш, қымбатты көрермен. Жетісу телеарнасы аудан қала әкімдерінің халықпен тікелей эфирдегі сұхбатын жалғастырады. Бүгін бізде қонақта Райымбек ауданының әкімі Тәжиев Жанат Жолдасбекұлы. Қош келдіңіз. Рахмет. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Мы напоминаем вам, что мы работаем в прямом эфире. Если у вас есть вопросы, вы можете их задать прямо сейчас на двух языках. Номер телефона вы видите на ваших телеэкранах. Бәрекелді, олай болса, біз сұхбатымызды бастасақ. Жанат Жолдасбекұлы, жалпы аудан әкімі болып тағайындалғаныңызға көп бола қойған жоқ. Жұмысты неден бастап жатырсыз? Қай салада мәселелер бар екен Райымбек ауданында? Әңгімемізді осыдан бастасақ. Рахмет. Мен әкім болып тағайындалғаныма 3 айдан асты. Осы мерзімнің ішінде бүкіл ауданды аралап, елді мекендерді аралап, халықтың тыныс тұрмысымен бәрін көріп, қандай тіршілігі бар екен, не істеліп жатыр, қандай жобалар бар, соның бәрін аралап, халықпен танысып, кейбір ауылдарда 2-3 реттен болдым. Сол себептен Райымбек ауданы, өзіңіздер білесіздер, таулы аудан, шекаралы аудан, сол ауданда өзім алдыға қойған жобаларды іске асырамын деп, сол жақта жұмыс істеймін деп, халықпен кездесіп, солардың мұқтажын сұрап, солармен кездесіп жатырмын қазіргі таңда. Енді райымбектіктерді не толғандырады екен мұң мұқтаж дегенге саят? Ең бастысы шекаралық аумақ болған сайын шекараның жаны дамыса деп ойлайды. Сол шекараның өңірді қалай өркендетіп, сол жерде қалай жаңа жұмыс орындары ашып, үйірді жаңағы кәсіп орындарын ашып, ең бастысы жаңағы өңірден адам көшпеуіне, сөзді қалуына. Соңғы 5 жылда Райымбек ауданының халқының саны азайып келе жатыр. Үдері көші үрдісі бар. Неліктен ол? Соңғы 5 жылда 117 мың халықтан қазіргі таңда 80 мыңдай халық қалды. Бастысы Алматы өңірінен көші батыр бәрі. Өйткені жұмыс орны жоқ. Біраз елдер өзінің шаруашылығымен шұғылданғанымен көп адамға жұмыс жоқ, сол себептен қазір көшіп жатыр елдер. Спасибо. У нас первый звонок. Қайырлы кеш, сауалыңызды жолдаңыз. Алло, сәлеметсіз бе? Мен Райымбек районының Қақпақ ауылындағы ақсақалдар алқасының төрағасымын. Аты жөнім Сүйіндік Нүсіп. Менің қояйын деген сұрағым бір екі сұрағым бар. Қоя беріңіз сұрағыңызды. Тыңдап тұрмыз сізді. Біздің президентіміз Қайсердің президентінен кем. Сондықтан болашақта Қазақстан бойынша Нұрсұлтан тануыма, ел тануыма бір сағат пәні жүргізсі. Екінші сұрағым, аудандағы қазақ тілі қоғамы мүлде жұмыс істемейді. Олай болатын себебі Олай болатын себебі Жандыбаев аман жолдаған адам жұмыс істейді, өз зейнеткер, өз жекеменшік жұмыспен екі магазині бар, мал шаруашылығы бар. Жыл сайын сентябрь айларында мұғалімдардан, басқалардан жаңағы 300 теңгеге жинап алады да тып тыныш жатады. Мұндай зейнеткер адамды жұмысқа алудың не қажеті бар? Рахмет. Мамандық экономист. Рахмет. Енді қазақ тілі қоғамы жұмыс істемейді деген ол сөз бұл айтқанда бәрі орында жұмыс істеп жатыр. Бұл айтқанда енді өз талабымен жұмыс істеп жатқан жоқ шығар. Сол себептен қадыр мәселесін жаңа жылдан бастап біз қарастырып, басқа жұмыс орындарға нақты мамандарды қойып, сол жұмыстар арта жалғастырамыз деп. Жалпы зейнеткерлік жасқа шыққаннан кейін зейнеттің қызығын көргенде дұрыс қой негізі? Қалай ойлайсыз? Енді зейнеттің қызығын көріп, бала шағасын жанында болған дұрыс деп ойлаймын. Ал енді алғашқы сауал ұсыныс ретінде айтылды. Жалпы елбасы тану, Нұрсұлтан тану деген пән енгізсе қалай болады дейді. Сіз неге жауап бересіз? Халық болып біз оны көтеруге болады, бірақ ол жоғары жақта шешілетін мәселе.
Основной отраслью экономики Райымбекского района является сельское хозяйство. Каковы показатели урожайности этого года? Внесла ли летняя засуха свои коррективы? Очень правильный вопрос. Спасибо. Конечно, летняя засуха отразилась не только в Алматинской области, во всех регионах республики. Урожайность в этом году составила очень низкую урожайность, получили в Райымбекском районе. 10 центнеров с гектара зерновых. Это отразилось на кормах скота и на семенном хозяйстве нашего района. Но мы в этом году берем семена в Кербалахском районе, также в КИЗе, институте. И в основном сенокосные угодья мы в этом году организовали 10-15 бригад, которые косили в горах, но обеспечены с грубыми кормами, обеспечены район полностью кормами. Спасибо. Угу. У нас очередной вопрос от наших зрителей. Хайрулла Гаш. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Кайрат Абдрахман. Я член политсовета городского филиала партии Нур-Отан. Угу. Вопрос такой у нас. Вот когда заезжаешь в бывший Нарынкольский район, начиная с Крупского до самого Нарынкола, дорога плохая. Также с Текес до Тегистык, Хакпак, дорога разбитая. Дорога в Сарабастау, почти каждые 2 метра ямы. Последние мы 5 лет ездим, такая постоянная проблема. И между селами не ездит межпоселковый транспорт. Ездят на частном такси. Например, проезд на такси стоит вот Сарабастау Кахпах 4000 тенге. Ну, спасибо. Ну, дорога Кеген Нарынкол — это дорога республиканского значения. Это Казавтодор этим понимается. В принципе, областные дороги, как говорилось, дорога Кахпах, Жамбыл и Сарабастау — это областные дороги. С областного бюджета на 2015 год планируется, выделяется где-то 170 миллионов тенге. Мы будем смотреть эти дороги. Сейчас идет полностью инвентаризация дорог, не только областных дорог, но и внутрипоселковых дорог. Внутрипоселковым дорогам нам выделяется на 2015 год 138 миллионов тенге. Сейчас полностью отделу автомобильных дорог было поручено сделать инвентаризацию всех дорог. Угу. И по ходу изготовления ПСД мы будем ремонтировать все эти дороги. Сана Жолдосбекова, кешірім өтінемін, менде бұл жол мәселесі тек Райымбек ауданына қатысты емес, бұл бүкіл Қазақстанға қатысты мәселе ғой. Мына Жалаңаш пен Көлсайдың арасындағы жол бойынша не істеледі? Нақтырақ айтып берсек. Сонан кейін республикалық маңызды, облыстық маңызды жолдар ауданға мүлдем қарамай ма сонда? Облыстық маңызды жол, аудандық, республикалық жол ауданға қарамайды. Облавтодор мен Казавтодорға қарайды. Жаңағы сұрағыңызға Көлсай көлдеріне жолды. Жоғарғы мемлекет тарапынан ол қаралған жол. 2016 жылы ол басталады жол. 16, 17, 18 жылдары жалпы 3,5 миллиард қаражат бөлініп отыр. Бірінші бастамасы 16 жылдан басталады. Рахмет. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сауал тыңдаса, қайырлы кеш. Кеген ауылына Райымбек ауданында жаңа емхана ғимараты тұрғызылды. Емханада дәрігерлер қауымы жеткілікті ма? Рахмет. Енді өздеріңізге мәлім, биылғы жылы облыс әкімінің қатысуымен Кеген ауылында 250 орынға арналған емхана ашылды. Бұл емхана бүкіл емхана жабдықтармен, құралдармен, бәрімен қамтылған. Бірақ қазіргі таңда кішкене мамандар жетіспей жатыр. Сол емханаға жұмыс істеген жоғары білімді мамандар. Сол себептен қазіргі заманда біз Алматы қаласына барып, жаңа
Асфандияров атындағы университетпен солармен келісім шартқа отырып жатырмыз. Сол жақтан мамандар сұрап жатырмыз, мына биылғы жылғы бітіретін студенттерден. Сол студенттерге баспанасында жаңа дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша келіп жатқан жағында біз баспанасында дайындаймыз. Сол емхананың жанында қазір 32 пәтерлік тұрғын үй салынып жатыр, арендалық. Сол үйден сол мамандарға әдейі салғызып жатырмыз. Жалпы барлық ауданның әкімдеріне қойып жүрген дәстүрлі сұрағымыз, елбасының биылғы облысқа сапарында мына аграрлы өңір болғандықтан облыс өзін өзі етпен, сүтпен, басқа да ауыл шаруашылығы өнімдерімен толық қамтуы керек деп тапсырма қойған. Осы орайда Райымбек ауданында осындай ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіретін кәсіпорындар ашыла ма? Және бар ма? Рахмет. Елбасымыздың облысқа сапарында нақты тапсырмалар қойылды. Сол тапсырмаларға сәйкес облыс әкімінің бағдарламасы бар. Келешекте ауыл шаруашылығын дамытуға. Райымбек ауданына келсек, ауданда 500 мыңдай қой, 70 мыңдай жылқы, 96 мың ірі қара малы бар. Қазір таңда сүт фермасы, сүт өңдеу заводы ашылған, бірақ жұмысына істемей тұр, өйткені ары қарата қаржыландыру мәселесі оған шешілмей тұр. Келешекте инвесторларды тартып, солармен жұмыс істеп, қазіргі заманда бізге ауданы керекті болып жатқан ет өңдейтін завод, жүн өңдейтін, тер өңдейтін заводтар қажет болып жатыр. Өйткені ел өз малын күзде апаратын жерін жоқ, сол себеппен Алматыға тасымалдайды ғой. Алматыға тасылып жатыр. Алматыдан кеп ділдалдар кеп алып кетіп жатыр. Сол себептен қазір инвесторларды іздеп, солармен жұмыс істеп, сондай жұмыс орындары ашылады. Жаңағыдай 2015 жылға жоспар бар ма? Не ашасыздар? 2015 жылға қазір біз жоспарлап отырғанымыз сүт фермасын 1000 басқа. Содан кейін енді инвестор жігіттер келіп жатыр. Олар ет өңдейтін бордақтайтын алаң ашып, бір кластер ашсақ деп отыр. Бәрекелді. Көрермен сауалын тыңдасақ тағы да. Қайырлы кеш. Сұрағыңызды қоя беріңіз, эфирдесіз. Сізді тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз. Алло. Қоя беріңіз сауалыңызды. Мен мына сұрайын дегенім, мен мына Райымбек ауданы Көмір селосынан туып өскенмін. Мен бірақ мына Телек районында күйеуге шыққам. Сода енді 3 ай болды, 8 бала босанған. Соған мына неден көмек берем ма? Соны сұрайын дегенім. Енді рахмет сұрағыңызға. Қазақстанның демографиясын көтере беріңіздер, қазақтың санын көтере беріңіздер, тағы да Алла Тағала балалары берсін сіздерге. Бірақ өзіңіз қай жерде тіркеулі тұрсыз, сол жерден көмек сұрауыңызға болады. Төркіннен көмек сұрап отырғанды былайша келгенде. Енді ауданда негізгі кәсіп мал шаруашылығы, мал басын асылдандыру заман талабы. Осы ауданға жуырда ғана облыс әкімі болып қайтқанына мал басын асылдандыру ісіне баса мән берілу керектігін айтқан еді. Жалпы асыл тұқымды шаруашылықтар көп пе сіздерде? Енді ауданда қазіргі таңда 71 асыл тұқымды шаруашылық жұмыс істеп жатыр. Ол енді ірі қараны асылдандыру сыбаға бағдарламасымен, құлан бағдарламасымен, алтын асып бағдарламасымен 71 шаруашылық істеп жатыр. Қазір бұрынғы қой шаруашылығына келсек, алтын асыққа Арқара Мерінос деген қой тұқымын қазір көбейтіп жатырмыз. Кейбір шаруашылықтар қазір соған жұмыс істеп жатыр. Ірі қараны асылдандыру мақсатында сыбаға бағдарламасы бойынша қазір бізде Герафорд, Әулиекөл тұқымында ірі қаралар, ақбасты өзіміздің қазақтың, содан басқа ангус атты малдарды әкеп жатырмыз. Жақында ғана міне Қазмяс деген жауапкершілік тестікпен кездесіп, келесі жылдың басында 400 бас ангус сиырын ірі қараны біздің ауданға алып келіп жатыр. Ол да үлкен алдымызға қойған елбасымыздың
бағдарламасын іске асыруға мүмкіндік көрсетті. Жалпы келесі сұрағымыз осы малға байланысты. Жалпы Бану есімді көрерменнің сауалы аудандағы мал ұрлығына қатысты сұрақ қойғым келеді. Қырғыз асып келетін барымташыларды былай қойғанда қаладан келіп басып алып кететіндер ауыл тұрғындарын қан қақсатып жүр дейді. Ауыл арасында ұры-қарылар да жетіп артылады. Мал ұрлығының алдын алуда не істеліп жатыр дейді. Мал ұрлығын алдын алу мақсатында ауданда іс-шаралар жоспарға қойылды. Қазіргі таңда учаскелік полиция, ішкі істер бөлімі мен ветеринарная станция қызметкерлерімен Аласа асуының жанынан пост қойылды. Сол постта әр аппаратқа малдарын сырғасына дейін, идентификацион номеріне дейін тексеріп, қай жақтан бұратыр, жаңағы анықтамаларын қарап, сонда жұмыстар істеліп жатыр. Мынау енді қырғыз жағынан қарағанда қазір рейдтер жүріп жатыр. Әр ауылдың әкімімен, ауылдың участковый полициясымен қырғыз шекаралас жағынан сонда жұмыс қойылып жатыр. Көрсеткіштер қандай жалпы мал ұрлығына қатысты? Азайып келеді ме, көбейіп келеді ме? Енді былтырға салыстырғанда қазіргі таңда мал ұрлығы көбейіп кетті. Көбейіп кетті. Енді ашушы. Оның да бір себебі бар. Кішкене ел деген малына дұрыс қарамайды, жіберіп қояды. Жаздың күні енді көбісі жайлауға айдап кеткенмен біраз мал ауылда қалады да, сол қараусыз қалып тұрады кішкене. Енді ашылуы қолымыздан келгенше жұмыс істеп, соны ішкі істер бөлімдері басшыларымен, участковыйлармен бірге істеп, жаңа ашылуын ұлғайтып жатырмыз. Көрермен сауалын тыңдайық тағы да. Кеш жарық. Бұйырса, иә. Қоя беріңіз сауалыңызды. Алло. Тала. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло. Алло, ассалаумалейкум. Қайырлы кеш. Алло. Вас слушаем. Алло, ассалаумалейкум. Құрметті Жанат Жолдасбекұлы. Мен Райымбек ауданы, Кеген ауылының тұрғыны, Ұланлы шаруа қожалығының төрағасы Суатаев Жұмаш деген азамат боламын. Қазіргі таңда менің шаруашылығымда 120 бас ірі қара, 90 бас жылқы, 3 атар арқар мерінді қой бар. 1800 бастан артық. Сұрағыңыз енді. Қазіргі таңда етті бақта ірі қара менің сыбаға бағдарламасымен жұмыс жасап жатырмын. Қазір менде 450 гектар сабыстық, 450 гектар жайылымдық жерім бар. 3-4 гектар сабыстық жерім бар. Осы жер менің қазір малыма азық етеді. Сізден сұрайтыным, маған жеткілікті көлемде егістік, жайлаудан сабыстық, жайлаудан жайылымдық жер ауданнан алуыма мүмкіндік бар ма? Рахмет. Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Ауданда биыл жер инвентаризация өтіп, 51 мың гектар жер қараусыз дұрыс өз бағытында игерілмей жатыр. Сол себептен мен өзіңізбен кездескем, маған келгенсіз, мен сізді білем. Қазіргі таңда біз 9 мың гектар жерді сотпен қайтарып алдық. Енді 8 мың гектар жердей сотқа беріп қойдық. 28 мың гектар жерді сотқа дайындалып жатырмыз. Сіздің шабындығыңыз керек па, егістік керек па? Мынау қаңтар айында конкурс жариялаймыз аудандық газетке. Қай жер өзіңе лайықты болады өзіңізге? Сол жерді конкурспен біз сізге бере аламыз. Жақсы. У нас очередной звонок. Кеш жарық. Здравствуйте, уважаемый Жанат Жолдасбекович. Я Адисова Гульнара, жительница Кайна Райымбековского района. Главная проблема нашего села – полив зерновых культур, многолетних трав и огородов. В летнее время катастрофически не хватает воды. От имени жителей села попросила бы вас оказать содействие в ремонте канала Дяна-Демис, расположенного возле нашего села. Спасибо за внимание. Спасибо за вопрос. Это очень актуальный вопрос в нынешнее время, так как ирригационные каналы с постсоветского времени остались без присмотра,
и никто им не пользовался. В этом году недавно встречи с акимом области, с руководителями КАСС УШАР, то республиканский подход, мы сели на меморандум, что в этом году вот именно Райымбекский район будут они обслуживать. Для этого мы сейчас делаем инвентаризацию магистральных, межхозяйственных, внутрихозяйственных каналов, которые мы определим, какой собственности они стоят, и переведем все в коммунальную собственность и будем передавать то кассу ШАР. Они сейчас в корне будут перестраивать ирригационные службы, которые в нашем районе работают. Будет произведена очистка всех каналов. Также они обеспечат нас техникой, которая будет чистить ремонт каналов, какие шлюзы есть. Все будем сейчас делать инвентаризацию и передавать этой организации. Если вот конкретно по этому вопросу уже с 2015 года, да, получается, уже начинается ремонт? С 2015 года. Спасибо. Судыгынны шады, жалпы ауданда, Райымбек ауданда, ғасыр ғорлысатанға Мойнақ су электростанциясы бар. Жалпы осы су электростанциясының аудан экономикасына қосып отқан үлесі қандай? Және Райымбектің ағайын бізге қарағанда энергияны арзанырақ тұтына ала ма, жоқ па? Ол енді Мойнақ кесін бәріміз білеміз. Мойнақ кесі 300 мегаватт электричествоны береді. Сол үшін, бірақ биылғы жылы жаңада айтып отырмыз ғой, судың таршылығынан, су аз болғанынан Мойнақ кесі өте кішкене төмен өз сапасымен жұмыс істеген жоқ. Үштен бір несіне қуатымен ғана жұмыс істеді. Былай қарасақ 120-125 киловатт қана беріп отырды. Келешекте енді ауданымызда жаңағы кіші электростанцияларын жобалары бар. 28 станция салынуға. Сол 28 станция, кіші станция, су электростанциялары салынса, тағы да 260 мегаваттай электроэнергиясы болады деп ойлаймыз. Дегенмен Мойнақ кесі ауданның экономикасына қомақты қаражат құйып отыр. Жалпы ауданның салығы... Өнеркәсіп саласында ең үлкен кәсіпорын осы. Бәрекелді. Біз көрермен сауалын тыңдап алсақ. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Сұрағыңызды қойыңыз. Сіз эфирдесіз. Құрметті аудан әкімі, жаңа Жолдасбекұлы. Мен Райымбек ауданының Сары зауытының трудзенеткер Тұрғай. Бізге нашар естіліп жатыр. Осыны тегілерді пайдаланып, сізге бір сауал қояйын деп едім. Сары зауыны ауданындағы Үрбі елді мекенінде әрі 9 жыл бұрын орындасқан 5000-ден асып тұрғыны бар. Осы ауылдың ауыл су мәселесі көптен бері толық шешімін таппай келеді. Ақбұлақ бағдарламасына сәйкес аудан ауыл судың шіңдер ауылдың жобасы жасалған. Екі жылдан өткен, бірақ су құрылысына ақша қаражаты қаралмаған. Алдағы 2015 жылдың жұмыс жоспары су құрылысы кіргізіп, ақша қаражатын бөлуге қолжасалды деген ауыл тұрғындары атынан сұраймын. Рахмет ұлпан. Рахмет. Саржаз ауылы. Саржаз ауылы. Ақбұлақ бағдарламасы бойынша 2014 жылы аудан бойынша Нарынқол ауылына тағы да 7 ауылға біз жаңағы жобалық сметалық құжаттарға сұраныс бергенбіз. Нарынқол ауданында қазір су жүйесін, ауыз су жүйесі шешіліп жатыр, жұмыс жүргізіліп жатыр. Дегенмен жаңағы сіз айтып отқан Саржаз, Шәлкөде және Жамбыл үш ауылға 15 жылға 15 миллион жобалық сметалық құжаттар дайындауға қаражат бөлінді. Келешекте өз орнын табады деп. Дәл осы ауыз суға қатысты тағы бір сауал, бұл облыс әкімінің блогына түскен
Жалаңаш ауылын сумен қамтамасыз етуге байланысты. Жалпы Ақбұлақ бағдарламасы бойынша жұмыстар жасалынған, бірақ сапасы жасалынған дейді. Дәл осындай мәселе кіші Жалаңаш ауылында да бар дейді көрші. Бұл ауылдардың мәселесі шешілді ме ауыз суға қатысты? Енді ауыз суға қатысты жаңағы айтып кеттім ғой, Жалаңаш ауылында ауыз су жасалған, бірақ жарты ауылды ғана қамтамасыз етілген. Келешекте біз 15-ші жылға сұрап отырмыз. Кіші Жалаңаштағы ше. Кіші Жалаңашқа да бізде аудан бойынша енді жобалық сметалық құжаттар дайындалмаған 12 ауыл бар. Соларға біз қазір қаражат сұрап отырмыз. Жалпы көрсеткіштеріңіз қандай? Қанша елді мекен сіздерде орталықтандырылған ауыз сумен қамтылған? Қазіргі таңда 38 елді мекен. 38 елді мекен. Ол 54-тің ішінен, иә? Жақсы. Тағы да көрермен сауалын тыңдасақ, қайырлы кеш. Құрметті Мырза, сізге бір сауалым бар еді. Қазір елбасының жастарға көп көңіл бөліп жатқанын білесіз. Енді мен сол ауданым тілек едім. Сіздердің ауданда ма жастар саясатына деген көңіл қалай бөлінеді? Осыған тоқталып өтсеңіз. Рахмет. Жастар саясаты. Жастарға қолдау үшін не жасалып жатыр дейді? Проблема безработицы молодежи. Өте жақсы сұрақ. Жастармен қазіргі заманда өте жақында ғана мына жастар несімен сөйлестім. Қазіргі таңда сұраныс көп жастарға. Ең бірінші сұраныс мына Кеген ауылында спорт кешенін ашсақ жастар демалатын, кеші жақын спортпен шұғылданатын. Сол себептен облыс әкіміне хат жолдағанбыз. Облыс әкімі өзі ауданға жұмыс сапарымен барғанда оған қаражат бөлеміз. Жаңағы поезды жасауға. Сол себептен келесі жылдан жобалық сметті құжат жасалса, Кеген ауылында спорт кешені бойын көтереді деп ойдаймыз. Бірақ жастармен қазіргі таңда өте тығыз жұмыс істеліп жатырмыз. Өйткені елбасымыздың бағдарламасында жастар ол біздің келешек ұрпағымыз. Сол үшін жастармен әр салада болсын біз тығыз жұмыс деп солармен қазір бұрынғы қалып қалған жұмыстарды солармен жаңғыртып жастарды аумақтық алаңдар ашып жаңағы үйірмелер ашып солармен жұмыс істеп жатырмыз қазір. Жанат Жолдасбекұлы, енді мәдени салаға қарай ойыссақ, Райымбек ауданындағы мына Қарасаздағы Мұқағали Мақатаевтың мұражайын білмейтін қазақ кемдеген. Бүгінде республикаға танылды. Дәл осындай мәдени ошақтар ауданның өзге ауылдарында бар ма? Жоқ, мәдениет үйлерінсіз отырған ауылдарда бар ма? Олардың мәселесі қалай шешіледі? Мәдени дұрыс сұрақ. Мәдени ошақтары өте қазіргі заманға өте күрделі сұрақтардың бірі. Өйткені мәдениетсіз халық ол өзінің мәдениетін жоғалтқан халық, ол халық болмайды келешекте. Жаңа Мұқағали ағамыздың мұражайы ретінде біз биыл 14-ші жылы Оражан Досов атындағы мұражайды ашылды Кеген ауылында. Содан кейін қазіргі таңда жаңағы Нарынқол ауылындағы мәдениет үйін күрделі жөндеуден өткіздік. Қазіргі енді Кеген, Қақпақ, Сүнген Малғабас ауылын мәдени үйлерін күрделі жөндеуден өткізген облыстан қаражат беріліп жатыр. Жобалық сметті құжаттар дайындалып, келешекте ол ғимараттар елге қызмет етеді деп сенім білдіреміз. Рахмет. У нас звонок в студию. Кеш жарық. Алло, сәлеметсіз бе? Сізге қояйын деген сұрағым, мына жаңа айтып жатырсыз ауданға 38 семьялық үй салынады деп. Сол үйлер жаңағы мемлекет қызметкерлеріне ғана ма, жоқ мүмкіндігі шектеулі индивидуалды адамдарға да беріле ма? Жақсы, рахмет. Ол енді жаңағы 32 пәтерлік үй салынады ауданда, осы бұйыртса шілде айында тапсырылады. Кезекте тұрған адамдар алады ол үйді. Ол арендалық пәтерлер болғасымен мемлекеттік қызметтер, қызметтегі адамдар бірінші очередьте, сөйген өзінің жаңағы мүгедек адамдар жалғыз бастан алар алады.
халыкка кызмет орталыгы аркылуу кезекте турсаңыз, өз кезегиңиз менен пәтер алууга болот. Берекелүү. Жанат Жолдошбекулу, аудандагы интернет маселесине катыштуу сурак койгум келип отур. Жалпы осы сухбатка дайындалганда биз ғаламтордан аудан акиминин жеке сайтын, жанагы акимдиктин сайтын, сиздин блогуңузду издедик. Өкүнүчкө орой таба алмадык. Истемей тур. Жана мына каялдан Сат ауылына катышты көрүмөндөр тарапынан сурак түшүп отур. Сат ауылындагы интернеттин да маселеси кыйын дейт. Жалпы ауылда бар жок 3-4 гана компьютер бар, мамлекеттик мекемелерде олардагы интернеттин жылдамдыгы өтө төмөн дейт. Жалпы жообуңуз кандай болот? Энди 2014 жылдын 20 желтоосуна дейин аудан көлөмүндө 1442 нүктө орнотулган. Элде энди онун ичинде кабелин аркылуу берилген 1042 нүктө, сымсыз 370 нүктө жана жер сериги аркылуу спутник 30 нүктө кошулган. Али де биздин ауданга бул интернет желиси али жетишпейт. Сол себептен биз жумушубузду жүргүзүп атырбыз. Алдагы койгон өздөрүбүз жанагы кээ бир абалдарда мүлдөм интернет желиси жок, сол себептен азыр жумуш сол жагынан жүргүзүлүп атат. Ал эми сиздин сайтыңыз неге жок? Блогуңуз? Эми анда иштеп турган, энди кичине кедерги болуп өзү иштемей калганча. Жакшы. Есть ли аварийные трехсменные школы в районе? Ауданда трехсменных школ нету. Аварийные школы это в первую очередь мы сейчас ставим школу в поселке Саржас. Уже проектно-сметная документация закончилась. Если получится, то с 2015 года будет строиться новая школа в селе Саржас. А сколько еще предстоит вот капитальных ремонтов сделать? Ну, только одна школа. Когда я объезжал по району, я видел такие школы, как в селе Хурметте, Харабулак, также школы в селе Шалькоде. Эти школы сейчас уже ПСД все закончены, экспертизы пройдены. Теперь просим, только ждем финансирования. Тогда кормим сау тындасак, кеш жарык. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Сіз эфирде, сіз сұрақ қойыңыз. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз, алло. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Ассаламу алейкум. Мен бағана не субсидия жайлы, ақпасы жайлы айтайын деп едім. Үш ай бұрын тапсырған, соң әлі субсидиясын аудармады, бюджетте ақша жоқ деп соны етіп жатырмын. Рахмет. Жылдын аягына дейин алынбаган субсидия азаматтар осы 15-нчи жылдын кантар айында түгөл бери алат субсидия. Бери алат. Жалпы мал чарбачылыгын өркөндөткөн аудан иретинде 2013 жылы ауданда ири карадан бруцеллез аныкталган эле. Сол кезде бир аз адамдар мына өтөмакысын дурус кайтармады, алде биздин берешегибизди бермет деген маселе койгон. Жалпы бийыл осы маселелер бар ма? Ондай маселелер бийыл жок. Аныкталган ири каранын ичинде бруцеллезге тургундар дер кезинде каражатын баарын алды. Казыр өтө жакшы коюлду ал. Жакшы. Сондой ак Райымбек ауданында ашык адыс менен көмүр өндүрөтүн кеніш бар. Шахта. Жалпы сол кеніштин жумушун жандандыруу үчүн эмне жасалып жатыр? Эгер ал жерден жеткиликтүү көмүр чыгатын болсо, жан жактагы аудандарды арзанда сапалуу отун менен камтууга мүмкүндүк болар эди го. Дурус, рахмет. Энди Бүркүт деген жоопкерчиликтери шектеүлүү сериктестик ал Ой-Карагайда көмүр азыр чыгарып атыр. Былтыр 20,000 тонна чыгарса, быйыл 25,000 тоннанын көлөмүндө чыгарайын деп атыр. Бирок артынан калган унтагы бар көмүрдүн. Оган азыр инвест проект менен бизге Жадеинт деген мекеме келип атыр. Жоопкерчиликтери сериктестик. Сол унтагын брикет жасап, брикет менен де ауылдын облустун тургундарын жанагы камтууга болот. Кубатын арттыруу үчүн эмне иштөө керек экен? Кубатын арттыруу үчүн казыркы заманда 5000 гектарга инвесторлор келип атыр. Ол көмүрдүн ары карата жанагы өндүрүшүн улгайтат. Өндүрүшүн улгайтат. Берекелүү.
Көрермен сауалын тыңдайық тағы да. Кеш жарық. Алло. Сұрағыңызды қойыңыз. Сұрағыңызды қойыңыз, тыңдап тұрмыз сізді. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Кеш жарық. Райымбек ауданы бойынша мынау... Алло. Тыңдап тұрмыз сізді. Сіз эфирдесіз. Телевизордың дауысын басып қойыңыз. Бойынша туризм мәселесі қалай болып жатыр екен? Осы туризм дамып жатыр ма? Республика, облыс бюджетінен қандай ақша бөлініп жатыр? Рахмет. Рахмет. Енді Райымбек ауылында туризм ең басты біздің көрсететін жеріміз Көлсай көлдері. Жаңағы Көлсай көлдеріне жаңағыда айтып кеттім 3,5 миллиардтай қаражат бөлініп жатыр 16-17-18 жылдарға. Ең бастысы инфрақұрылымды жөндеу керек, жолын жасау керек. Биылғының өзінде Көлсай көлдеріне өзіміздің статистика бойынша 15 мыңдай халық барды. Жол болмаса да. Жол болмаса да. Көлсай көлдерінен басқа бізде өте керемет жерлер бар. Шоған сай деген жер бар. Бізде Күркілдек деген ой қарағай жағында үлкен жақсы жерлер бар. Сол жердің бәрін дамытуға, олардың туризмді ашуға үлкен жұмыс істеліп жатыр. Ең басты мәселе инфрақұрылымын жөндеу керек. Жолын бәрін су жаққа апару керек. Қаражаттар керегінше бөлініп жатыр ғой. Қазір инвесторлар да келіп жатыр, дамытамыз деп. Туризмді и қаражатты республика көлемінде бөлініп жатыр. У нас очередной звонок. Қайырлы кеш. Мына Сүмбе, Райымбек ауданы Сүмбе ауылы. Мына су құбыры істемейді, жаңадан салынған 22 км су құбыры сол күйінше бос қалды. Мұны жасауға бола ма екен? Рахмет. Сүмбе ауылы Райымбек ауданында да бар ма? Райымбек ауданы Сүмбе, Абай селолық округі Сүмбе ауылы. 13 жылы Сүмбе ауылының ауызсу мәселесі шешілген болатын, бірақ дегенмен былтыр биылғы жылы құрғақ жыл болған сайын жердің астындағы су түсіп кеткен. Сол себептен қазір біз облыс әкімдігіне хат жазып, жаңағы қайта қарастырып, соған жобалық сметалық құжаттарға қаражат сұрап жатырмыз Сүмбе ауылына. Яғни қайтадан жасау керек болады, иә? Енді ана су түсіп кеткен, соған қайтадан ары қарата жер астынан қазып. Жақсы. Тағы да көрерменіміздің сауалы, ауыл арасындағы жолдарда жайылып жүретін малдар жол көлік апаттарына сеп болып жүр. Қасқарая күре жолға шығып кетіп, талай адам жазым болып. Неге осының бәрін тәртіпке келтірмеске дейді? Оны қолға алып жатырмыз. Қазір учаскелік полициямен бірігіп, ауыл әкімімен бірігіп, елдерге насихат жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Кешкі мерзімнен бастап малдарын қораларына қамасын. Ең басы малдарға қарау керек. Жанат Жолдасбекұлы, сізге халық емін еркін кіре ала ма кабинетіңізге? Өз мәселелермен. Өз мәселелермен менің кабинетім күнде ашық. Мынандай іссапарға жүріп қалмаса, күнде елді мен қабылдай аламын. Бәрекелді. Бізге эфирімізге берілген уақыт осымен тәмам. Сұхбатыңызға алғысымды білдіремін. Істеріңізге береке тілеймін. Рахмет. Мынау осы эфирді пайдаланып, халқымызға, елімізге, жұртымызға мына келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын деп, жаңа жылда жаңа табыстарға жетейік, денсаулықтарыңыз мықты болып. Рахмет. Жақсылық тілеймін. До свидания.